Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ауыл елде ауыз толтырып айтатын айшықты істер атқарылып жатыр. Ауыл ішінде немесе әр қиырда жүрген түлектер туған мекеннің өсіп өркендеу үшін өзіндік үлес қосып, қолдан келер көмектен аянып қалмақ емес. Айталық, Ақжайық ауданына қарасты Ақсуат ауылында Атымтай Жомарт азамат өз қаражатына балаларға арналған ойын алаңын салып, ауылдастардың алғысына бөленді. Атакәсіпке адалдық танытқан Аманер шаруа қожалығының жетекшісі Қанат Тосқалиев туған ауылға тамаша тарту жасады. Көлемі 500 шаршы метрді құрайтын ойын алаңын салу үшін ол 6 миллион теңгеден астам қаржысын құйды. Ауылдың ажарын ашқан кезекті нысанда ойын балалар үшін бар жағдай жасалған. Алаңның ашылу салтанатына аудан атқамінерлері, ауыл тұрғындары жиналды. Осындай ауылға деген бір сезімізбен салынып жатқан істе. Енді өзіміз осы ауылда туып өскесін, ауылға деген бір құттай болса да қол ұшымызды берейік деп сол салғанбыз. Әні қарындастарымыз ойнап осыны көрсін деп, жаңыз қалада емес, ол дейтін ауылда да көрсін деген бағытта салғанбыз. Осы химиямызбен ақылдасып деген сияқты. Өскен өлкені өркендету жолындағы қолтаңба осындай болса керек. Қанат Тосқалиевтің да діттегені атын шығару емес, өзге де қалталы азаматтарды игілікті іске жұмылдыру, ұрпаққа туған жердің қадірін ұғындыру еді. 2 ай ішінде жоспарын да жүзеге асырды. Ақсуаттық ағайын тапқан табысын туған жермен бөліскен азаматқа ақ батасын беріп, мәз-мейрам болды. Туған елге тағзым акциясы аясында бізге енді балдарым, кішкентай бүлдіршіндерімізге, енді менің немерелеріме саябақ ашып беріп жатыр. Енді Қанатқа алғыстан басқа айтарымыз жоқ. Еңбегі еселеніп, енді осылай тек демеушілік жасағандарына мыңда бір алғыс. Айта кетейік, аталған ауылдық округте жақсылық жасап жарысқан жандар аз емес. Былтыр жеке кәсіпкер Ләззат Сейіткереева Ақбұлақ елді мекенінде ойын алаңын салып берді. Алдағы уақытта ауыл шаруалары жеке қаражатқа жазғы алаңды жасақтауды жоспарлап отыр. Біржан Амангелдіұлы, Владимир Липатов, Айдос Кесимов, Ақжайық арнасы.